Hani bitince Jurnalist. Рафиса абайга философ этип карайбыз. Жазушу гана түгел, жазушу философ деп. Ошону көрө бул китептин эң күчтүү жактарынын бири темага философ болуп келиби. Хам биз ыктибар этерге тийиш бул китептин практик ахамиятын, амалий ахамиятын. Китап бик убакытлы жазылган, менин карашымча. Ейшен вакытлы, чинки біз бик көп, халқыбызның бик көп үлішін тілсізләндіріп, кетіп барғанын көріп барабыз, ассимиляция, хәм бұл китапның нәқ орысша язылуы әхәмиетіні, татарша керек түгіл, бірінші шират орысша керек, чинки біздің шол юғалып барған халықны кері тартып алу мүмкінлігі бар. Чинки бұл тілінің бүйіклігін көрсәтіп, біз аларны кире татарлыққа қайтара алабыз. Міне шундай реванш деп әйтикме, ясап қойды енді өз китабы белән, өз иҗаты белән Рафис әфенде. Міне шул татарша оқи белмәгән, татар теленең тәмен аңламаган кешеләрне реабилитацияләү өчен менә дигән хезмәт дип әйтәсез. Рәхмәт, мәмәт. Җәмәгать менә монда утыра.